Көрермендер, мінекей біздің Маңғыстаудың Сәйгүлік командасы 550 шақырымға аттанайын деп тұр қазір. Мінекей 07:16-да жарыс жолына шығады. Сәттілік тілеп отырыңыздар. Біздер бүгінгі жарыс жолын 4 атпен бастаймыз. Кеше бір атымыздың аяғының ауруына байланысты бір атты жарыс жолынан шығарды. Енді 4 атпен 600 шақырым мәреге дейін жетуге тура келіп тұр. Ол енді аттың қысқаруынан ешқандай зиян да жоқ. 3 аттан кем болмау керек. Ал жолдарың болсын. Ақ жол, аман жүріңдер. Маңғыстаудың Көкмойнақ командасы 525 шақырымдан шығып, алдыңғы топқа жетуге бірер секунд минуттар қалды. Алла бұйырса жезқазғанға жақындап қалдық. Біздің Көкмойнақ командасы 600 шақырымға аттанайын деп мәре сызығында тұр. Алдында біздің Рәбім ағамыз бізден кейін қозғалған Жамбыл облысы 3 сәйгүлікпенен жарыс жолына шықты. Жолдары болсын. Мінекей Көкмойнақ командасы да 4 сәйгүлігімен келе жатыр. 575 шақырымда келе жатыр қазір. Енді 600 шақырымдық финишке жақындадық. Мінекей біздің жігіттер, азаматтар қолында баклажка, қайта-қайта аттарды шомылдыру, сулау жұмыстарымен айналысып келе жатыр. Себебі аттар өте шаршаңға. Себебі су құйып, кішкене терін басып жеткізейік деп келе жатырмыз. Жалғыз біз емес, команданың бәрі де солай. Қазір 9 команда келе жатыр. Таңертең жарыс жолынан 2 команда шығып, Ұлытау командасы, сосын Шымкент деген команда шығып. Мінекей сағат 6-ға 10 минут уақыт қалды. Маңғыстаудың Көкмойнақ командасы 600 шақырымның мәресінен 4-еуі де түгел өтті. Ой, маладес, жеттіңіздер, аман есен.